7-ші орта мектебінің жас маманы, дене шынықтыру пәнінің мұғалімі Оразалы Айдос. Ұстаздар, қандай ғажап халықсыздар. Шәкіртке шыңдай биік алыпсыздар. Жаратқан жанарына нұр сыйлаған күндей боп, күлімдеген жарықсыздар. 50 жылдық тарихы бар білім ошағымызда шәкірттерін шың басына жетелеп жүрген мықты ұстаздарымыз да баршылық. Соның бірі мен үлгі тұтып алған дене шынықтыру пәнінің мұғалімі, менің жеке тәлімгерім Туғанбаев Айдар Садықұлы. Туғанбаев Айдар Садықұлы 16 жылдық іс тәжірибесі бар, өте білікті маман, педагог сарапшы, ешкімге ұқсамайтын шәкірт тәрбиелеуші, еңбекқор ұстаз. Туғанбаев Айдар Садықұлы мектебімізге ғана емес, ауданымызға танымал, беделді, құрметті ұстаз. Жеткен жетістіктері де аз емес. Мектепшілік, аудандық және облыс көлемінде жүлделі орындарға иеленіп, шәкірттері шың басынан көрініп жүр. Осындай тәлімгерім болғанына мен өте қуаныштымын. Және мақтана отырып, барша ұстаздар қауымын мерекелерімен шын жүректен құттықтаймын.